бүкіл уақ аруы негізі шекарада қоныстанған. Мына өзіміздің мына Семейдің шекарасының арасында уақтар, одан Павлодар облысына келіп, мына Шербақты ауданында барлығы ауылдарда уақтар қоныстанған. Онда міне Вахид Әулие атамыз жатыр. Сонда үлкен Мәсіх Жүсіппен кездескен дейді. Сарыарқа өңірін өзіміздің қазір басқарып отқан Сақып Абылқайыр ода Қашырдың тумасы Уақ Байын батыр бабамыздың еркертшісі қойдық. Аттың үстінде найзасымен әй қайдасында деп тұр. Хандарымыз біледі ғой кімді қалай қою екен. Шекарада тұрған бүкіл уақтар мына аюға жол бермей, аюды ұстап тұрған мыңдаған қалың. Біздің жер ғой енді Алтай. Бер жағында мына Қарасуқ деген Новосібір облысында шекарада енді білесіздер екінің бірі тұра бермейді. Оған күш те керек, ой да керек, оған батылдық та намыс та керек қой. Шетте тұрғасын онда неше түрлі көп қозғалыстар болады, жүрістер болады. Соған қарамастан да жай емес деп ойлаймын мен. Қазақ еліміз қайдан басталады десе мен айтам, Қаратай ауылынан басталады. Ар жағы аю тұрған Ресей. Домбыра арнасы міне сіздерге көп рахмет. Тармалап келіп бізге осында жазып көрсетіңіздер. Қатты ризамыз. Уақыттарының атынан сіздерге алғысымды рахметімді айтамын.